1964 жылы Олы Ертістің жағасында Керекудің сайын даласында Павлодар өзен порты бой көтерген болатын. Осыдан 2 жыл бұрын мекеме өзінің 50 жылдығын атап өтті. Қазіргі таңда порт жылына 2 миллион тонна жүк айналымын жүзеге асыруда. Армысыздар. Эфирде транспорт және логистика, менің есімім Ғалымжан Кеңшілік. Бүгін аталған өзен портының тыныс тіршілігімен танысатын боламыз. Қазіргі таңда еліміздегі жалғыз әрі өзен порты Павлодар қаласында орналасқан. 50 жылдан астам тарихы бар мекеме басынан түрлі кезеңдерді өткерген. Тіпті банкрот атанған кездерде болған. Ал соңғы 16 жылдың ішінде өзен портына жаңа дем беріліп, жүк тасымалы қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Оно было реализовано. Порт негізі кеңес үкіметінің кезінде қаланды. Негізгі міндеті Ертіс өзен арқылы бірнеше бағдарлар бойынша жүк тасымалдау. Кезінде Өскемен, Семей, Орал қалаларында өзен порттар болған. Ал қазір біз Қазақстандағы өзен арқылы кеме қатынасына жүзеге асыратын жалғыз мекемеміз. Наша республика Қазақстан. Павлодарлық порт өзен түбін тереңдету жұмыстарымен 5 жылдан бері айналысып келеді. 2 жыл бойы жайық өзенін тазалау, тереңдету бойынша бір қатар жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар Балқаш көліне құятын су арналарында да керекулік техника қызмет етіп жатыр. В количестве 2 единиц мы приобрели в Финляндии. Финляндиядан алған 2 бірлік техниканың көмегімен тазалау жұмыстарын қарқынды түрде жүргізудеміз. Қазіргі таңда Қазақстанда тек бізде ғана осындай техника бар. Айта кететін жайт, былтырғы жылы Есіл өзенінде су тасқыны кезінде де көмегімізді аямадық. Павлодарлық өзен портында 160-ай қызметкер еңбек етеді. Керекуліктер жылына 2 миллион тоннаға дейін жүк айналымын жүзеге асырады. Порт теңгерімінде 10 баржа, 5 теплоход, 7 кран бар. Аумағы 12 гектар болатын аталмыш өзен бекетінде 4 кірме жол бар. Павлодарлық өзен портының кемелері Орталық Азиядағы ең үлкен көпірдің құрылыс материалдарын тасымалдауға атсалысқан болатын. Құрметті көрермендер, бұл БТМ теплоходы 1983 жылы Павлодарлық өзен портының қарамағына келді. Шыққаннан бастап, яғни зауыттан шықты да осы портта қызмет етіп жатыр. Сол кезден бастап, жалпы бұл теплоход жүрісі өте жақсы. Мамандардың, яғни бірінші кезекте капитанның айтуы бойынша, және де тағы бір артықшылығы мұз жаратын қасиеті бар. Яғни алды үшкір мұз жарғышы бар. Қыста өзенде жүру өте қиын, әсіресе Ертіс өзенде, себебі мұз қатып болады қысты күндері. Сондықтан да кейбір кемелер, кейбір теплоходтар немесе пароходтар капитанның айтуы бойынша қыста тұрып қалады. Сол кездерде осы аталмыш теплоход көмегін аямайды. Мысалы, 2012 жылы, қателеспесем, ресейлік теңіз кемесі, кішігірім теңіз кемесі осы өзенде жүк тасымалын жасаған болатын. Сол кезде дәл өзеннің ортасында мұзда қатып қалады, яғни тоқтап қалады, қозғалмайды. Сол кезде осы аталмыш Павлодар өзен портының БТМ теплоходы көмектесіп, оларды үйлеріне қайтарған болатын. Маневровность хорошая, мощная. Теплоход маневрлігі өте жоғары, қуатты, тіпті Обь өзенінің теңізге құятын жеріне дейін жетуге болады. Бұл кез келген теплоходтың қолынан келе бермейді. Түрлі жағдайлар болды. Өртендік те, баттық та, бірақ өздеріңіз байқағандай аман сауымыз, кеме де аман. И все лето 7 месяцев на воде. Капитан көмекшісі жаңа ғана сұхбат берген жер капитан мінбесі деп аталады. Ал дәл қазір біз каютаның ішіндеміз. Бұл жерде команда мүшелері демалады. Міне, мына жерге назар аударыңыз. Бұл капитанның бөлмесі, демалатын бөлмесі. Көрдіңіздер, өте ыңғайлы, жайлы, кішігірім, қарапайым бір қонақ үйдегі секілді. Жататын жері, жататын орны, төсек орны. Мына жерде теледидар. Бәрі қарапайым, жай ғана демалуға арналған жер. Ал мына бөлмелерде де штурман, көмекші және матрос
қалған команда мүшелерінің бөлмеле орналасқан, ал енді келес қабатқа түсіп көрек. Не, тағы бір қабат, сыртынан қараса теплоход өте кішкентай секілді, бірақ іші бірнеше қабаттан тұрады. Ал жаңа ғана сіз команда мүшелерінің демалатын орнын көрдіңіздер, ал енді жалпы команданың ең сүйікті жерін көрсеткім келіп отыр. Бұл асхана. Работа диспетчера заключается. Диспетчердің міндеті порт қызметін реттеу, ұйымдастыру. Біз крандардың, теплоходтардың, порт жұмысшыларының, темір ұсталары мен электриктердің қызметін бағалаймыз. Тиісті тапсырмалар береміз. Тәулігіне 24 сағат бойы порттың жұмысы тікелей диспетчерлерге байланысты. Одан бөлек Ресейден келетін транзитті кемелер мен отандық кемелердің портта тұрған шағындағы барлық құжатын рәсімдейміз. Сколько тонн перегрузили? Ольга ханым компанияны банкрот деп жариялаған уақытта порттан кетуге мәжбүр болған жұмысшының бірі. Дегенмен уақыт өте келе өзен порты қайта құрылу кезеңінен өткеннен кейін диспетчер ханым сүйікті жұмысына қайта оралды. Были времена такие у нас, сами знаете. Я шынымен де қиын кездер болды. Жұмыстан шығуға мәжбүр болдым. Бірақ осы аралықта еңбек еткен құрылыс фирмасы мен үшін бөтен болды. Портты қайтадан іске қосқаннан кейін сүйікті жұмысыма оралдым. Бұл жерде қызметкерлер тәулігіне 9 баржаның жүгін түсіре алады. Бұл бірінші кезекте крандардың арқасы. Жалпы портта кранның екі түрі бар. Бірі қарапайым құрлық краны болса, екіншісі қалқыма кран. Соңғысы жүкті тасымалдаумен қоса өзен түбінен құм шығару мүмкіндігі бар. Ал өзен құмы құрылыста таптырмайтын материалдардың бірі. Сондықтан порт аталған құмды көршілес Ресейге экспорттау жұмыстарын жүйелі түрде жүргізуде. Он, в принципе, как универсальный, он может... Бұл кран өте әмбебап, өзен түбінен құм шығарамыз. Осы арқылы өзенді тазартып, тереңдете аламыз. Бірақ тек құрлықта жүре алмайтыны болмаса, су бетіндегі барлық керекті қызметкерді жүзеге асырады. Салмағы 5 тонна, кран жебесінің шығымы 30 метрді құрайды. 1989 жылы Бор қаласында шығарылған. Көбіне қиыршық тастарды, ағаштарды тасымалдайтынбыз. Қазір тек құммен айналысып жатырмыз. Бұл кран біздің екінші үйіміз. Тіпті өз үйімізге қарағанда бұл жерде уақытты көбірек өткіземіз. Кейгезде тіпті бір ай демалсыз жұмыс істейтін кездерімізде болады. Оңай жұмыс жоқ мен ойымша. Біздің әсіпте тек шыдамдылар ғана қалады. Мысалы, біздің тәжірибелі капитандар 30-38 жыл бойы еңбек етеді. Ал жұмыс ұнамаған жандар 1-2 айдан көп тұрақтамайды. Без отдыха. Қазіргі таңда тауар айналым аздаған қарқынмен болса да өсіп жатыр. Бірінші кезекте шекарадағы рәсімдеулердің азаюы өз септігін тигізіп отыр. Еуразиялық экономикалық одақ құрылғаннан бастап, порт кемелері көрші мемлекеттің шекарасын еш қиындықсыз кесіп өтуде. Кезінде кемелер шекарада бірнеше айлап тұратын болса, қазір 1-2 сағат қана. Благодаря политике мемлекеттік көмектен бөлек, біз Казвата республикалық қауымдастығы, Казлогистик ұйымымен тығыз байланыстамыз. Олардың мүшесі болып есептелеміз. Олар бірқатар өзекті мәселені шешуде көмектесіп жатыр. Қазіргі таңдағы Ертіс өзенінің таяздануы, ластануы сынды проблемаларды шешу барысында бірқатар жұмыс атқарып жатырмыз. Ресей Федерациясымен де бірігіп жұмыс істеудеміз. Мысалы, 3 апта бұрын Мәскеуде біздің порттың өкілдері арнайы форумға қатысып қайтты. Жалпы Ертіс өзенінің мәселесіне ғылыми тұрғыдан қарау қажет. Себебі өзге елдермен әріптестік қарым-қатынасты нығайтып жатырмыз. Бірақ өзеннің таяздануынан кемелер қажетті бағдарлар бойынша жүре алмайды. Бұл мәселені үкіметпен, құзырлы органдармен бірігіп отыру шешу керектігі сөзсіз. Порт басшылығының алға қойған мақсаттары мен жүзеге асыратын жоспарлары жетерлік. Халықаралық әріптестер де көбеюде. Мысалы, омбылық ағаштарды аспан асты еліне жеткізу туралы бірқатар келісі жүргізілуде. Бұл болашақтың еншісінде. Ал қазір кезекті навигация аяқталып, кемелер қыстауға дайындық үстінде. Қыс аяқталған соң тағы бір қызу жұмысқа толы маусым басталмақ.